Батыл балақайдың алдыңғы бөлімінде Батыл балақай мультимонстрларды ақыры дегенде жеңіп шықты. Батыл балақай мультимонстрды кепілдікке алып, бастық мырзаның ойында не бар екенін білу үшін оны мәжбүрледі. Алайда Батыл балақайдың менің арқамда жолы болмады. Мен өз жұмысымды өте жақсы орындап шықтым. Кейін Батыл балақай Гопалдан көмек сұрап барды, бірақ ол өзінің керемет күшін білмейді. Иә, шынымен де күлкілі. Гопал, сен жақсысың ба? Жоқ. Қайта жаттығудасың ба? Не бопты? Мен өзімнің керемет күшімді табуға тырыстым. Бәрін де сынап көрдім. Оны қоя тұр. Бізде ақылдасу керек мәселе бар. Ей, менің керемет күшімді табуда маңызды не Адуды бар? мені қолға түсіру үшін құбыжықтарын жіберді. Қазір олар Ингті ұстап алды. А, жақсы. Бұл шынымен де маңызды екен. Ал енді олар Каннаны келесі болып ұстауы мүмкін. Жақсы, кеттік. Тоқта. Жоқ, телепортация жасай алмайды екен. Кеттік, Батыл балақай. Біз Жарыстың бар кеңістігінде қуат көзін табамыз. Жерді бәріміз қорғауға күшімізді саламыз. Біз жеңімпаз жеткіншекке қара батыл бол, балақай. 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 Инг. Хана. Гопал. Біріккен күш. Балақай. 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 Жеңімпаз жеткіншектер. Шебер, мен Каннаны таптым. Құрылғы, бұл мүмкіндікті жіберіп алмауың керек. Уайымдамаңыз, шебер. Мен тап бір үнділер секілді киіндім. Неге менің печеньелерімді бүгіндікке ешкім алмады? Ханым, мен бұл печеньелерді алсам бола ма? Сені алмай тұрмын. Менің алғашқы сатып алушым. Қаншасын талайсыз? Себеттегінің бәрін аламын. Тоқта, мен сені танимын. Иә, мен сенің көршің болғанмын. Жоқ, сен құрылғысың. Жоқ, өтінемін, мені ұрма, мені ұрмашы. Міне, дәмін тат. Жақсы, ням ням ням. Қалай ойлайсың? Вау, дәмі қораптарға ұқсайды екен. Не? Жоқ, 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 олай дегім келген жоқ. Мен шынымен айттым. Менің печеньемді жамандауға қалай дәтің барады? Мен саған мінсіз киін дедім емес пе? Бәлкім тағы да бояну керек еді. Барлығын да өзім тындыруым керек пе? Жоқ, ол Ханна ғой. Біздің тездетуіміз керек. Иә, Ха-ха, керемет. Тезірек көк сәулені іске қос. Мен сені қайтсем де ұстаймын. О жоқ, біз құлаймыз. Компьютер, өзің қолға ал. иә, шебер. Жақсы жұмыс, компьютер. Рахмет, шебер. Сізден мақтау естіген қандай жақсы еді. Не, енді кубок берейін бе? Ұста не оны. Менен қаша алмайсың. Компьютер, оған мегамеса зымырандарын жібер. Мега, не? Жай ғана жібер. О, жоқ! Дыбыстан жылдам жылдамдық. Сізде бәрі жақсы ма? Рахмет саған. Қайтадан сен бе? Хе-хе, сау бол. Кешігіп қалдық. Ау, жоқ, Қана мен енді ұстап алдым. Енді келесі мен боламын. Біз енді не істейміз, Батыл балақай? Уайымдама, менде бір ой бар. Токаба, Токаба, маған бір ой керек. Токаба, Иә, Батыл балақай, не болып қалды? Адуду, ол. Демінді бас, Батыл балақай, не болды? Ток мырза, Иә, Гопал, бір ыстық шоколад өтінемін. Жақсы, бір ыстық шоколад, түсіндің бе? Түсіндім. Мінекей. Ау, сен істей алатын ба едің? Иә, істеуді білемін. Ха-ха-ха, күшті. А? Ей, қазір бұның уақыты емес. Неге? Менің қарным ашты. Біз Ин мен Хананы құтқаруымыз керек. А? Ин мен Ханнаға не болды? Адуду оларды ұрлап кетті. Адуды ұрлап кетті ме? Иә, Ток, енді Гопал келесі болмақ, сондықтан Ол ұйықтап қалды ма? Токаба, оян қане. Хе-хе-хе, мен жай әзілдедім. Сонда, олар Ханнаны ұрлап кетті ме? Иә, Ток. Және Инді де ме? Иә, Ток, енді біз не істейміз? Жақсы. Онда Адуды қайтып келген кезде біз Гопалды бере саламыз. Не? Ха-ха-ха, жақсылап тыңдаңдар. Жақсы, ол қайтып келген кезде Оян, Гопал, оян, Гопал, оян, оян. Батыл балақай, неге даусың Адудудікіне ұқсайды? Әй, немене білесің? Бұл мен, Адуду. О, жоқ. Жақсы, біз Токабаның ойын істейміз. Сен ұйықтап жатасың, Адуду сені алып кетеді, және мен де кемеге кіремін. Сен қалай кемеге кіресің? Сен кемеге кірген соң есікті ашып бересің. Жақсы, мен бұлай істей аламын. Бүгін ұйықтап қалушы болма. Ұйықтап қалушы болма. Ау, иә, ұйықтап қалуға болмайды, болмайды. Тоқта, Батыл балақай қайда? Гопал, есікті ашшы, Гопал. Енді маған не істемексің? Ау, ештеңе. Шын ба? Онда мен оның күшін алсам болмады ма? Тыныштал, құрылғы. Тоқта. Бірақ мен өзім де өзімнің күшімнің қандай екенін білмеймін. Дәл солай. Біз оның күшін қаншама уақыттан бері іздеп жүрміз. Білемін. Сондықтан менде тексерудің үш жолы бар. Бұлай жасай алмайсың. Ханна, Өлген жерің осы, Гопал. неменеге қарап тұрсың, Адуду? Тыныштал. Енді Гопалдың күшін қандай екенін былай көреміз. О, жоқ. Гопал! Гопал оны тамаққа айналдырып жіберді. Бұл ондай. Керемет! Тоқта. Не болды өзі? Меніңше қолдан келмеген секілді, иә? Тыныштал. Компьютер, түсінді. Гопалдың күші заттардың молекулаларын тамаққа айналдырса керек. Әй, ауызекі тілде. Гопал заттарды тамаққа айналдыра алады. Ал ендеше, пицца бала. Келесі қадамға қалай қарайсың? Қадам не? О, жоқ. Бұл жақсы болайын деп тұрған жоқ. О, жоқ, бұл бомба, бұл бомба. Не? Бұл жай ғана шоколад па не? Бұл менің керемет күшім бе? Бұл дегені керемет қой. Тағы қадам бар ма? Оу, бұл жаман емес, Гопал. Бірақ менде де жаман емес. Енді барлық шабуылдар, лазерлі атқыштар, жылу сезгіш зымырандар және осылардың барлығы. Бұл сондай жақсы. Қалай? Қалай бұлай жасай алды? Қорыққан кезінде күші еселенетін сияқты. Керемет! Бұл мен қалаған күштердің бірі. Мен бұнымен барлығын какаоға айналдырамын. Шебер, Батыл Балақайдың басқа да достарымен байланысса, олардың ақпараты маңыздырақ. Жоқ, олай емес. Менің өте керемет жоспарым бар. Иә, мен бұл күштердің барлығын иемденіп аламын да, өте жылдам соққымен Батыл Балақайды ішінен бір ұрам. Ол сондай төбеге ұшып кететін болады. Ал қайта құлағанда, мен оны шоколадқа айналдырып жіберемін. Тамаша жоспарлап қойыпсыз. Тыныш тұр, құрылғы. Бұл менің жоспарым, жағаласушы болма. Енді Гопалды осы жаққа қамау керек. Не? Сәлем. Олардың қашуына қалайша жол бергенсіңдер? Құрылғы, оны ұстап әкел. Иә, бастық мырза. Бұл тұзақ, бастық мырза, бұл тұзақ. Күшті. Гопал, сен жақсысың ба? Мен жақсымын ба? Мен кереметпін. Мен ақыры өзімнің керемет күшімді таптым. О, керемет екен. Бірақ неге маған есікті ашпадың? Ой, кешір, Батыл Балақай. Сен оны шоколадқа айналдырмақшысың ба? Қабат деген ай, бұл адамдарға жұмыс жасамайды екен. Не? Сен заттарды шоколадқа айналдыра аласың ба? Иә, өте керемет емес пе? Және де тек шоколадқа ғана емес, мен оны кез келген тағамға айналдыра аламын. Тіпті печеньеге де? Иә, тіпті печеньеге. Мен печенье дедім ба не? Жоқ, жоқ, бұл сенің кәсібің ғой. Мен теченье дедім. Теченье деген, иә, бұл шоколадпен қапталған қуырылған ананас қой. А, солай ма? Оу, рахмет. Мәселе емес, бірақ дәл қазір кетуіміз керек. Олай асықпа, Батыл Балақай. Менің жап-жаңа қаруыммен танысып көр. Бұл мегапан. А, мегапан ба? Бұл аса қауіпті емес сияқты. Барлықтарың тым ауырсыңдар. Ей, бізді құтқар. Ханнан жіберуші болма. Не? А, сәл қалды ғой. Өшіру түймесі ол бөлмеде неге тұр? Ол жаққа қоймау керек пе еді? Әй, қолдарынан түк те келмейді. Жақсы, біз бұл жерден кетуіміз керек. О, жоқ, ол бізді мыжып тастамақшы. Қанна, бізді құтқаршы. Бірақ мен оны қанша уақыт істей алатынымды білмеймін. Қане, сен оны істей аласың. Гопал сенің барлық печеньелеріңді жейді. Иә, қане. Ей, тоқта. Сүйікті печеньелерім үшін. Мен оны ұзақ ұстай алмаймын. Бір амалын табуымыз керек. Гопал, күшіңді қолдансаңшы. Жарайды, мәселе емес. Тағы да, тағы да. Гопал, бұл тымса. Мен білемін. Егер қорықса, күші еселенетін сияқты. Оны қорқытыңдар. Қорқытыңдар. Керемет. Білемін. Жарайды, шоколадтарды жейік. 10 минут өткен соң. Болды, мен тойдым. Мен бұдан артық жей алмаймын. Бұл жұмыс жасамайды, басқа жолы керек. Уайымдамаңыз, кішкентай шебер. Бұлар мультимонстр емес пе? Ей, жігіттер, мында не істеп жүрсіңдер? Сізге көмектесу үшін. Мені де күтіңдер, ей. Әй, бұлар кімдер өзі? Бұлай енді, кешікпе. Бұл монстрлар маған кезінде шабуыл жасаған. Иә, кейін түсіндіремін. Кейін бе? Қыс оларды. Қысып таста. Бауырларым, барлығын жеп тастайық. Ұзақ уақыт ұстай алмаймын. Хана. Хана, сен жассың ба? Мына жаққа қарай жүріңіздер. Шығар жол сақта. Не? Компьютер, олар қайда кетіп бара жатыр? Шығу жолына қарай кетіп бара жатыр. Мінекей. Компьютер, ұйықтататын газды жібер. О, жоқ, ұйықтататын газ. Енді не істейміз? Демдеріңді ұстаңдар. Вакуумды күш. Вау, жақсы жұмыс, Батыл балақай. Рахмет. Деміңді ұстаңыз, бастық мырза. Әй, менде мұрын жоқ. Ей, лазерлерді іске қос. О жоқ, о жоқ. Енді не істейміз, Батыл балақай? А? Оу, жоқ, ол ұйықтап қалыпты. Гопал, бір ойын бар ма? Уайымдамаңдар, өзім қатырам. Супер какао шабуылы. О, жоқ, қайтадан емес. Ей, Гопал! Тоқта, не болды? Жоқ, Шебер, кеменің құрылымдық молекулалары тамақ молекулаларына өзгереді. Енді не істейміз? Уайымдамаңыз, шебер, кеме қайта қалыпқа келуде. Қане, секіріңдер. Түсініңдер ме? Алға! Секіру ме? Мынандай жерде? Оу, бізде басқа амал жоқ. Жақсы, біз Ханнаны бізді құтқарғанын күте аламыз. Уақыт жоқ. Біздің қазір секіруіміз керек. Көзіңді жұм, қане. Менің өлгім келмейді, менің өлгім келмейді. Гопал. Мына жерде тұрдық қой. Ха, қандай қандай доссың. Күшті. Тезірек бұл жерден кетейік. Ақыры аман қала алдық. Енді оларды ұста, қане. Кеменің 60%-ы тамаққа айналды, шебер. Біз қозғала алмаймыз. Мен сені келесі жолы ұстаймын, Батыл балақай. Келесі жолы. Қауіпсіз жерге келдік. Солай емес пе? Иә. Гопалдың күші оянғаны қандай жақсы болды. Иә, ақыры мен де супер қаһарманмын. Маған рахмет айтыңдар. Егер мен болмағанда, сендерге не болатынын кім білсін? Шынында, біз мультимонстрларға рахмет айтуымыз керек. Иә, рахмет, мультимонстр. Ой, бұл еш нәрсе емес, кішкентай шеберлер. Біз үнемі сіздерді көлеңкеден бақылап жүреміз. From the shadows. Қорқынышты. Кездескенше, Батыл балақай. Ей, Хана, Гопалдың сенің барлық печеньелеріңді жеймін дегені есіңде емес пе? Өкінішке орай, печеньелерім қазір үйде. Ала ғой, Гопал. Қане, дәмін тат. Бұл шынымен жақсы. Иә, Гопал, жақсы деп тұр ғой. Ей, Хана, мен мұны Батыл балақаймен бөліссем бола ма? Тіптен жақсы. Тоқта, тоқта. Дәмді. Күшті. О, жоқ. Мен білемін, бұны басқа тамаққа айналдырсам болады. Бұл сонда да сондай сұмдық. Сен де жесең болады. Ал, бәрі жақсы. Бұл дәмді. Супер жүгіріс. Дыбыстан да жылдам, жылдамдық. Ай, қане. It doesn't matter if the skies are gray. Come on, everybody, let's go out anyway. We'll take on anything that comes our way. Take my hand, we're going on an adventure. We'll sure enjoy it somehow. There's no better time than now. And don't be afraid. Just leave.